Елімізге оңтүстік Кореядан келетін туристердің саны 30%-ға көбейді. Ұлттық статистика бюросының есебі осындай. 2024 жылдың қаңтар-наурыз айларында келген 4,5 мыңға жуық қонақтың 56%-ы Қазақстанға іскерлік мақсатта ат басын бұрған. Туристік әлеуеті артып келе жатқан мемлекетімізге тағы қай елдің азаматтары көптеп келіп жатқанын әріптесім Ердана Ержанұлынан білейік. Ердана, қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Мынау Қазақстанға тағы қай елдерден туристер көптеп келіп жатыр? Бұрын ойлайтынбыз, ТМД елдерінен көбірек келеді деп, бірақ осы соңғы мәліметтер бойынша оңтүстік Корея секілді шалғай жатқан елдерден келіп жатқан туристердің санын артқанын байқауға болады. Бұл жайлы толығырақ бұл нарық айдарында. Жақсы. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше 2024 жылдың алғашқы тоқсанында 223 мыңға жуық шетел азаматы Қазақстанда қонақ болған. Айтарлықтай өсімді Қытай мен Үндістаннан келген туристер санынан көруге болады. Шығыстағы көршімізден келетіндердің саны 2 есе артып, 25 мың адамға жуықтады. Ал үндістандықтардың саны 125%-ға артып, 18 мыңға таяған. Көш басын Ресейден келетін қонақтар бастап тұр, алайда Өзбекстан екеуінен келетін туристер саны осы жылдың алғашқы 3 айында біршама азайған. Дегенмен, АқШ, Ұлыбритания, Оңтүстік Корея секілді шалғай жатқан елдерден Қазақстанға ағылып жатқандар үлесі едәуір артқанын байқауға болады. Спорт және туризм министрлігінің мәліметінше елімізге 82 елдің азаматтары визасыз режимде келе алады. Сондай-ақ 29 ел 108 бағыт бойынша халықаралық әуе байланыстары жұмыс істеп тұр. 2024 жылдың қаңтар-мамыр арасында 5,5 миллион жолаушы тасымалданған, бұл былтырғы көрсеткіштен 17,4%-ға артық. Бұл межені ары қарайда арттыру көзделген, себебі отандық туризмді дамытуда әуе тасымалы маңызды рөл атқарады. Бұл сала Ұлттық экономика министрлігінің 2025-2029 жылдарға арналған әлеуметтік-экономикалық даму болжамында да айрықша аталған. Авиация саласында әуежайлардың жерүсті инфрақұрылымын жақсарту, авиациялық тасымалдардың қауіпсіздігі мен оларға қызмет көрсету стандарттарын арттыру мақсатында 2029 жылға дейін 16 әуежайдың жерүсті инфрақұрылымын, 18 әуеайлақтың ұшу-қону жолағы мен рулер жолын қайта құру жобалары іске асырылып жатыр. Негізгі туристік орындарға еліміздің барлық өңірлерінен ұшулар реттеліп, елдің курорттық аймақтарына апаратын бағыттар бойынша жолаушылар вагондарының саны артатын болады. Туризм саласында жұмыс істейтіндер саны 2029 жылға қарай 800 мың адамға жетуі мүмкін. Мамандарға сұраныстың артуын қазіргі көрсеткіштерден байқауға болады. 2024 жылдың алғашқы 3 айында еліміздің туристік орындары 1 миллион 700 мыңнан астам адамға қызмет көрсеткен. Бұл былтырғы көрсеткіштен 9%-ға көп. Табыс көлемі де көбейген. 2023 жылдың алғашқы 90-мен салыстырғанда 7 миллиард теңгеге өсіп, 50 миллиард теңгеден асып жығылған. Ұлттық статистика бюросының есебінше демалам деушілер барған жерінде көбіне қонақ үйлерді таңдайды. Соңғы бір жыл ішінде олардың саны 36 нысанға көбейіп, 2237-ге жеткен. Бұдан кейінгі орында коттедж, бунгало сынды демалыс үйлері мен хостелдер бар, ал жалпы туристік орындардың үздік үштігіне Алматы таулары, Маңғыстау мен Бурабай курорттық аймақтары кіреді. Еліміздің туризм нарығындағы соңғы жаңалықтар осындай. Қайрат, ары қарай сөз тізгіні өзіңізде. Ақпаратыңа рахмет, Ердана. Одан әрі жалғастырамыз.